ал енді баршаларыңызға кеш жарық. Бүгін 25 маусым 2021 жыл. Тақырыбымыз бүгін тақырыбымыз веб токен профиттің бинар жобасы, яғни ВЭКа қауымдасының веб токен профит деген бинар деген жобасы. Осыны ұсынып отырым. Менің атым Күмісбекова Айгүл. Күмісбекова Айгүл қазіргі таңда активті серіктес болып жатырмын. Қазір осы жаңа тақырыпты, жаңартылған бұл алдында 2020 жылда болған жоба болатын. Қазіргі таңда жаңартылған. Себебі өткен жобада бізде век валютасымен болған екен. Қазіргі осы бинарда райда монетасымен жүргізеді. Және барлық депозиттеріміз барлығы райда бойынша тұрқалады екен. Так, веб-токен профиттің жобасы. Менің естілуім қалай? Кері байланысты көрейік. Естілем екен, естілсе, 10 таңбасын қойсаңыз жақсы болушы еді. Естілуім, көрінуім, сұрақтарыңыз болса, дайындап қойыңыздар. Мүмкін түсініксіз болатын шығар. Сұрақтарыңызды дайындап қойыңыздар, дауысын қалай шығады. Өткен жолы дауысын нашар деп еді. Соған кері байланыс қойсаңыздар жақсы болушы еді. Он таңбасын қойсаңыздар, маған түсінікті болады. Елена, как мне слышно? Можете поставить. Да, отлично. Хорошо. Угу. Рахмет. Көріп тұрмын. Так, енді поставь. Так. Веб-токен профит. Так, енді жаңадан осы маусым айында бинар жобасы кірскен болатын. Бұл бинар жобасында екі өздеріңіз білесіздер, бинар болғандықтан бізде екі тармақты қосылу және таралу бизнесін жүргізуі бинар түрінде өтіледі, яғни екі тармақты болады. Бұл бинар жобасында және инвесторлар үшін пассивті түрде өзінің пайызы бойынша күнделікті алуға болады. Және егер де активті серіктес болса, онда жағы қосымша табыс табуға болады екен. Сол ВЭКа қауымдасының жағы айтылғанда екі тармақты құрылымы бар. Және инвесторлар үшін таңдаулы және белсенді серіктес үшін қосымша табыс алуға болады екен жағына айтып кеттім. Сондықтан да әркім өзінің таңдауы болады. Екі жақта да ұсыста болады. Енді көрейік, қандай бізде тарифтер бар екен. Мысалы, инвесторлар үшін бізде 4 тариф бар екен. Сонымен қосымша промо тарифі қазіргі таңда бекітілген. Стандарт түрінде, мысалы, ставкасы, жұмыс мерзімі күні, сол депозит ашқанның өзі 220 күн жұмыс істейді. Бұл күнделікті беретін 0,8% береді екен. Сол сияқты депозиті 100 доллардан 5000 долларға дейін осы аралықты стандарт түрі деп есептеледі. Жалпы табысы 176% береді. Ең бастысы көңіл аударатын жұмыс күндері ғана төлем болады екен. Яғни демалыс күндері бізде сенбі мен жексенбі күні, сол күні бізде пайыз ұсынбайды екен. Келесі, бізде тағы да премиум деген
бұл күніне 0,9 пайыз береді. Әркімнің өзінің қалауы бойынша өзі таңдайды. Оның мерзімі 250 күн жұмыс істейді. Және депозит бізде 5001 доллардан 20000 доллардың аралығында. Жалпы табысы 225 пайызды береді. Сол сияқты люкс максимум деген бізде жағы тарифтер бар екен. Қазіргі таңда өте жақсы ұсыныс болып тұр, яғни промо күнін әрбір жексенбі сайын 1%-ға дейін, 1%-ға дейін сіздер депозитті аша аласыздар. Бұл өте үлкен мүмкіндік және осы мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Себебі бұның қандай пайызы бар? Бұның қандай жақсы нелер бар? Біріншіден бұл 1%. Екіншіден бұл мерзімі, жұмыс мерзімі 350 күн. Почти былай айтқанда 1 жыл жұмыс істейді. Және сіздер промо кезінде кез келген, яғни ең кіші жағын депозиттен 100 доллардан бастасаңыздар да болады. Және жалпы табысы 350% береді. Бұл өте күшті, өте былай айтқанда жақсы науқан болып саналады. Және 2 жексенбі ғана қалды. Яғни осы мүмкіндіктерді өткізіп алмаңыздар. Мүмкіндігінше осы проектіге салысып, көз салып, промоға атсалысып, өзіңізге пайда ретінде көруге болады. Осы мүмкіндікті өткізіп алмаңыздар деп айтып отырмын. Қазір өте күшті промо болып отыр. Себебі алғаш келешекте күзге таман өзі күшті проектілер қосылады. Соның ішінде бізде жүретін жағы монетамыз райда керек болады. Осы жерде жағы табысымен қоса сіздер уақытын өткізіп алмай промоны пайдаланып райда монетасын көтеріп алуға болады, яғни табуға болады. Тағы да бұл жағын айтып өткендей, бұл бинарда инвестициялардың бәрі райда бойынша саналады. Және тапқан пайдаларыңыз да райдаға жағы доллармен есептеледі. Және райда түрінде конвертация, яғни ауыстыруға болады, ауыстырылады. Апгрейд жасауға болады, яғни үстінен тағы да ақша қосып инвестицияны көбейтуге болады. Оның кем дегенде 30% мөлшерінде болады екен. Так, және әрбір егер де сіздеріңіз жағы нелеріңіз, депозиттеріңіз сомасы көбейсе, сіз автоматты түрде келесі тарифке көшеді екенсіз. Осы үлкен осындай мүмкіндіктер беріп отыр. Және келешекте бұл бинарға тағы да жақсы-жақсы көз салып, жақсы-жақсы промолар қосылуда деп есептейміз. Сондықтан да осы бинар жобасын дұрыстап қарауға және мүмкіндігінше түсініп пайдасын көруге жағы мүмкіндігін өзіп алмаңыздар деп ұсынып отырмын. Так, енді қандай тағы да так, енді өзінің шарттары бар. Мына жерде бізде жағы жай ғана инвестор ретінде сіздер тарифтерді айтып кеттім. Тағы да қоса бізде активті түрде жағы серіктестер бар болса, оларға да жаңадан жақсы ұсынып тұрған нелер жоспарлар бар және мүмкіндіктер бар. Жаңа депозиттердің ашу апталық лимиттері бар. Әр дүйсенбіде лимиттерді жаңартады. Ол келешекте өзіміз оны көреміз. Тиісті қазіргі таңда бізде промо өте жақсы жүріп жатыр. Бұл әрбір жексенбі күні біз 1%-ді ашуға болады екен. Тиісті депозиттер растаған кезде қолданыстағы рангілер сақталады. Яғни дәрежеге сәйкес депозиттен кем емес инвестиция жасау қажет.
сондай ақ тіркеу кезінде алдыңғы логиннің поштасын көрсету. Яғни мына шарт бұрынғы профиль ботта, бұрынғы веб токен профильде, кешіріңіздер, болған шарттар бұл осы егерде өзінің жағы рангыларға жету несін қалдыру үшін сіздер осы шарттарды орындауыңыз тиістісіздер. Егер де рангыларыңыз жағы нелеріңіз өсетін болса, онда жағы депозиттерінде несін почтасын жазып телеграмға жазып өзінің суреттеріңізді жаңағы кабинеттеріңізді көрсетіп жағы хабарлау керек. Бұл жағы тарифті таңдалған тарифті бұл ескі жағы неден ескі веб токен профиттен жаңа мына бинаға көшудің неге серіктестерге арналған хабар. Тағы да енді мына нені қарастырайық. Жаңағы қосымша айтып кеткен бинардың несін пайдаларын көрейік. Біріншіден депозитті ашқаннан басқа тағы да қоса сіздер лицензия алсаңыздар, лицензия $50, $300, $1000 және $3000 лицензиялары бар. Лицензиялардың бәрі ра валютасымен ашылады. Егер $50 лицензия алатын болса, барлық бинарлық бонус 10% түсіп отырады екен. Бинар дегеніміз, өздеріңіз білесіздер, бұл жағы әрбір товар жасаған көлемінен кіші екі тармақты, екі аяқты кім әрқалай айтуына байланысты. Мысалы, екі тармақты болатын болса, оң және сол жағындағы тармақтың кіші жағын қараған кезде, кіші несі, мысалы, былай айтсақ, біреу $500 депозит ашып отыр сіздің астыңызда тармақтан, және екінші серіктес $100 ашатын болса, онда сізді кіші жағы аяқтан дейді ғой, содан сіз 10% алып отырсыз. Яғни кіші аяқ дегеніңіз бұл $100 жасалған көлем, сол $100 жасалған көлемі сізге 10% түседі, яғни $10 түседі. Егер де $1000 жасалған, мына жер бір жағына $5000, екінші жағында $1000 болатын болса, онда сізге жаңағы кіші жағына, кіші аяқтан жағы 10% түседі, яғни $100 түседі. Енді тағы да бізде $300 деген лицензия бар. Бұның айырмашылығы неде? Біріншіден, сіздер 10% алып отырасыздар. Және бірінші жолдағы серіктестермен қосылған кезде 5% алып отырасыздар. Осындай мүмкіндер бар. Және мына нәрсеге байқау керек, көңіл салу керек. Бізде X фактор деген бар. Яғни сізде салған депозиттеріңізде 3X фактор деген бар. Содан асып кетсеңіз жағы қосымша немесе лицензияны көбейту керек, немесе депозитті ашу керек, оны ұлғайту керек, осыған көңіл бөлу керек. Енді тағы да бізде үшінші лицензия, бұл $1000 лицензия. Бұдан қарап тұрсаңыз бинарлық бонус аласыздар. Бірінші линия дейді ғой, жолдан 5%, екінші жолдан 3% алып отырасыздар. Бұда да X фактор деген бар. 4X, яғни сіздің салған депозитіңізден 4 есе асып кетпеу керек жағы қосылатын бонустардың ішіндегі санасы отыр деп. Сол бәрі жерде кабинетіңізде есептелу болып көрсетіледі. Тағы да енді төртінші бізде лицензия, бұл $3000 лицензиясы. Бұл жерде ашылатын барлық жағы қосымша табыстары есептеледі. Яғни бинарлық бонус 10%, бонус бірінші жолдан 5%, екінші жолдан 3% және үшінші жолдан 1% алып отырасыздар. Осындай бинардың несі жағы
жобасы. Бинарлық маркетинг жағына айтып кеткендей, сол жақ және оң жақ болу керек. Оны өздеріңіз белгілейсіздер, қай жерге, мысалы, жағы тіркелген кезде, сіздер активті түрде, егер де осыны жүргізетін болсаңыздар, оң жақ және сол жақ деген белгілеуді рефералдық сілтемені беруге және кісілеріңізді, серіктестеріңізді тіркесеңіздер болады. Ол жағы жалпы айтып кеткендей, кіші жағынан көлемін, жалпы көлемінің кіші жағынан алып, сізге 10% 10% табыс көзін береді екен. Енді бинардың кіріс есептері, қандай кіріс есебі? Жеке орындалатын міндет, екі адам, яғни жаңа бинар деп отырдыңыз, деп айтып отырмыз, екі адамға веб-токенді қолдану үйрету, мүмкіндігінше серіктестеріңізге үйретеңіздер, және жаңағы астында командаңызға дәп несін пайдасын, тіркеуін бәрін үйретіп жіберсеңіздер, онда өздеріңізге қолмақ жағы көмекші ретінде екі оң қол және сол қол сияқты серіктестер болған өте жақсы да, және өздеріңізге жұмысты азайтады. Сондағы бір айдың ішінде жағы адамдарыңызға үйретіп, және орта чегі $100 басталу керек минималды. Мына жерде бізде $500 деп тұр. Бұда мына кішкене қателік салынған екен, оған аса көңіл бөлмеңіздер. Негізі орта чегі, яғни $100 басталу керек. Басталу керек. Мына кіріс табысын қарасаңыз, $50, $100, $200, $400, $800 және $1600. Бинар қалай жұмыс істейтінін айту және оларға екі адамға сабақ беру көмектеседі. Әр адамның өзінің жеке таңдауы, қайлай несін бинарды жүргізеді. Не инвестор түрінде, не активті түрінде. Яғни мына жердегі негізі мен шынында айтсам, бинардың программасына қатты өзім жұмыс деген жоқпын, бірақ өткен былтырғы бинардың кішкене болса да несін көріп, жұмысын көріп, өте жағы кірісі жақсы екенін көргем. Себебі әрбір өзінің депозит ашқан кезде 10% астындағы линиядан түсетін көріп отырған сол кезде. Өте жақсы жағы осы жоба деп есептеймін. Үлкен-үлкен мына жерде табысты көруге болады. Үлкен табыстарды көруге болады. Оның мүмкіндіктері өте үлкен деп беріп отыр. Және былайша айтқанда бізде ноябрь айынан бастап осы бинарды көпке дейін тосып, яғни бинарда жұмыс істейтін адамдар, қомақты командамен жұмыс істейтін адамдар осы программа, осы жобаны көп тостан еді. Да, мүмкіндіктер өте жақсы, және қазірден бастап енді оборотты дейді ғой, соны алып отыр, сондықтан да қазіргі промоны пайдаланып қалыңыздар да, және бұл жобаға көз салсаңыздар деп жағы кеңес беріп отырмын. Енді бұл тағы да компаниядан жаңа орындалған және активті түрде бинарды көрсетіп, активті түрде жаңа тарататын өзінің серіктестерге арналған компаниядан үлкен-үлкен қомақты сыйлықтар бар. Ол сыйлықтар, мына жерде енді бәрін оқып отырмайын, әрбір өзінің рангысына жеткеннен кейін, өзінің көлеміне жеткеннен кейін, жағы өзіне керекті жаде, аметист, топаз деген, сапфир деген сондай сыйлықтар беріледі, рангылер беріледі, және оған қара, соның ішінде сыйлықтар болады. Сыйлықтар бөлесі түс жағы значок дейді ғой, сондай значок, сонан кейін сый ақы ретінде, сый ақы ретінде
көліктер бар, тағы да ноутбуктар, макбуктар. Енді сыйлықтар өте көп. Мына жерде өздеріңіз көре жатарсыздар. Әрбір өзінің жалпы көлемін орындағаннан кейін ұсынылатын жағы несі ранглары бар. Бізде біреу, қаз айтайын, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз рангы, енді партнер санамағанда 10 ранглар бар. Өзінің жетістіктеріне жететіндей жағы және сый ақылары бар. Енді былтыр өткен жолы сый ақылар өте керемет болған екен. Қазіргі таңда мына жерде тағы да сый ақылар оны бізге беріп отыр. Ұсынып отыр компаниядан. Бізге былай айтқанда приз, сыйлықтар, осы неге активті партнерлерге деген сый ақылар. Так, енді осындай қысқаша шолу, кімге қандай сұрақтар бар, сұрақтарды қойсаңыздар болады. Қазіргі таңда бұл неге программада, жобада үлкен жақсы нелер кіруі, мысалы бір райданың бағасы $6, және егер де біз неге қарайтын болсақ, биржада жақсы баға ұсынып отыр, сондықтан да кіріп алсаңыздар болады. Көп ақша, жартылай ақша құйып, бірақ та бізде өзі 100% болып, $100 депозит ашуға бізге қазір жақсы мүмкіндік болып отыр. Себебі биржаның бағасында, райданың бағасы есе төмен болып, ал енді сайттың бағасында $6 болып есептеліп отыр. Сондықтан да бұл мүмкіндікті өткізіп алмаңыздар. Сұрақтарыңыз бар болса қойыңыздар. Бұл жобаға үлкен-үлкен не қойып отыр, көз салып отыр, және үміт қойып отыр да. Себебі бұл проекті өте жақсы және табысты болып саналады. Сұрақтарыңыз бар болса қойыңыздар. Сізге қандай сұрақ бар? Түсінікті болды ма? Так. Қысқаша осындай жоба. Сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Так. Мына жерде сізге қандай сұрақ бар? Егер де бәрі түсінікті болса, біздің қауымыз өте, әсіресе қазақ қауымыз түсінікті, түсінікшіл, осындай ашық халықпыз, бәрі бізге түсінікті болады. Так, енді сұрақтарыңыз болмаса, онда мен бүгінгі вебинарымды аяқтайым. Сіздерді рұқсат сұраймын. Қош сау болыңыздар. Келесі кездескенше қазіргі жазуды тоқтатамын. Сондықтан да қош сау болыңыздар. Барлықтарыңызға жақсы табыс тілеймін. Және активті түрде осы рек компаниясын арғай жүргізірейік. Де өте жақсы үміттеміз. Қош сау болыңдар. Сұрақтар жоқ. Онда мен вебинарды тоқтатайын. Сау болыңдар.